Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Кәмшат арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қысқа банка жабудың, нақтырақ айтқанда лечо салатын жабудың рецептімен бөлісетін боламын. YouTube арнамда әр түрлі рецепттер шығып тұрады, сондықтан арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз. Видеоны соңына дейін қараңыз. Лечо салатын дайындауға қажетті көкөністерімізді дәл видеодағыдай турап алатын боламыз. Пиязымызды жарты шеңбер түрінде және де тәтті бұрыш, яғни сладкий перецімізді осындай ұзынша көлемде және сарымсағымызды осылай турап алатын боламыз. Қызанақтарымызды үлкен көлемде турайтын боламыз және ыдысымызға май құйып, үстіне бірден тәтті бұрышымызды және пиязымызды салып, жақсылап араластырып 5-10 минут қуырып аламыз. Жақсылап осылай қуырып алғаннан кейін бетін жауып 20 минут баяу отта бұқтырамыз. Оған дейін банкаларымызды стерилдеуге кірісеміз. Бұл банка стерилдеудің ең оңай тәсілі. Банкаларымызды жақсылап жуып тазалап, ыстық су құйып, бетін жауып 10 минутқа қоямыз. Бұл әдіспен көп банканы аз уақыттың ішінде стерилдей аласыз. Бұл тәсіл мен бірнеше жыл қатарынан қолданып келе жатқан тексерілген тәсіл. Ешқандай да уайымдамасаңыз болады, банкаңыз атылып кетпейді. 20 минут бұқтқан тәтті бұрышымыздың үстіне қызанағымызды және сарымсағымызды салып бір араластырып аламыз. Үстіне томат пастасын, 1 ас қасық тұзымызды, 2 ас қасық қантымызды және де 1 шай қасық сірке суын, 70% уксусты қосып, барлығын жақсылап араластырамыз және де бетін жауып 5 минуттай отта, баяу отта ұстайтын боламыз. Сонымен біздің салатымыз дайын болады. Стерилденген банкаларымыздың суын төгіп тастаймыз. Дайын тұрған салатымызды бірден ыстық күйінде салып жабатын боламыз. Осы уақыт аралығында, яғни қақпақтарын банканың Егер сіз көп мөлшерде жасағыңыз келсе, дәл осы рецепті бірнеше естелеп жасасаңыз болады. Мен бұны бірінші рет жасаған кезде дәл осы күйінде жасасам, кейін 12 литрдей еселеп жасаған болатын. Сондықтан бұл тексерілген рецепт, міндетті түрде жасап көріңіздер. Осылай толықтай салып алғаннан кейін, ең соңында осындай қара бұрыштан 2-3 данасынан салып жібереміз және қақпақтарымызды қатты қайнатып, бірден ыстық күйінде жабатын боламыз. Банкаларымызды осылай толықтай жауып, төңкеріп қойып, бір түн үстін жылы көрпемізбен жауып, бір түн қоя тұратын боламыз. Өте дәмді болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Қош сау болыңыздар.